Баянауылдык Асылай вокалдык тобу сахна сыртында кызу дайындык үстүндө. Эки басызга ис сапар менен алгач ирет ат басын тиреген аталмыш топ сахна төрүндө бүгүндө казак музыкасынын алтын коруна енген "Эсиңе мени алгайсын" әнин орындамакчы. Келі қасиетті Баянауыл жерінен келіп отырмыз. Әудемейтін қазақ жоқ қой. Негізінде біз кәсіби мамандар емес, біз әуес қой. Тек қана қағаз басты болмайық деп осы өнерге өзіміздің атсалысып жүрген жайымыз бар. Енді өнер Екібастыздағы өнердегі алғашқы сапарымыз. Сондықтан да Баянауыл мен Екібастыз өнерпаздары әріде осылай қарым-қатынас жасап, өнерді дамыта береміз деген ниеттеміз. Әуес қой үшін болсақ та өнерге деген жан салған өнерпаздардың біріміз. Бүгінгі Мұқағали Мақатаевтың кешіне арнайы шақырылып келіп отырғаннан кейін, керемет бір "Есіңе мені алғайсың" деген әнін орындап келген жайымыз бар. Осындай шығармашылық ұжымдардың қарым-қатынастары нығая берсін деген тілектеміз. Поэзия кешінің шымылдығын Атамұра халықтық ұлттық аспаптар фольклорлық ансамблінің сүйемелдеуімен Бауыржан Жакуповтың орындауындағы "Құмған алған" әнімен ашылды. Жүректен шыққан жырлар матта әйгілі ақынды еске алуға арналған шарада көркем сөз оқу шеберлері жиналған көрермендерді Мұқағали жырларымен сусындатты. Дарынды жастар, сезбейсің ғой, бақыт іздеп өкінбеймін сынды ақынның өлеңдерін жанды дауыста оқып көпшілікті тәнті етті. Тағдырым бе, тағдырым құралайдың, қашан атып алғанша құламаймын, сусындатып тұп-тұнық тау бұлағы, жанарымда жайнаған тұмадайдың. Шәміләу, хал жайымды білсең еді, білмеймін қайтерімді, кім сенеді? Он жетімді өшіріп алған отымды қайтерім, қайта қарып жүрсең еді. Бір дертке ұшырадым бұл күнде мен, қоштастым саулығыммен, сауығыммен. Жүрегім жүріп болған жағдайлар бір бәле, жатыр білем бүлкілдеген. Поэзияға өте қатты көңіл бөліп, мән берем. Негізі осы поэзияға келген уақытым шамамен бір 4 жылдай болды. Жалпы осы поэзиялық оқуларымен біраз республикалық конкурстарға барып, жүлделі орындармен келіп жатқан жағдайым бар. Бүгінгі міне Мұқағали бабамыздың кеші құтты болсын. Арнайы сол Мұқағали ағамыздың өлеңін арқалап осы кешке келіп қалдық. Мұқағали Мақатаевтың шығармашылығына арналған концертте екібастыздық өнерпаздар да көрермен қауымға жүректен шыққан жырларын арнады. Жыр сүйер қауымға көтеріңкі көңіл күй сыйлаған Баянауыл ауданы мен Екібастыз өңірінің өнерпаздарына мәдениет, тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Медғат Манапов шығармашылық кеште ат терлетіп келген баянауылдық жастарды марапаттап өтті. Қатысушылардың өнерлерін жыр сүйер қауым үлкен тебіреніспен тамашалап, ыстық қошеметке бөледі. Енді бұнда қаламыздың барлық ардагер ұстаздары, ардагер үйде отырған зейнеткерлер барлығы келгеніне мен қуаныштымын. Өте жақсы ұйымдастырылған концерті. Бүгінгі концерт өте тамаша, ұнады. Жақсы сондай сезімде болдық. Рахмет.